баласы, Байұзақ Ермекбаев атындағы 271 орта мектептің 4 сынып оқушысы Әуелбек Димаш. Мұқағали Мақатаев, Мұқағали Мақатаев бар мұнда. Көрер едің, шаламын ба, отпын ба? Білер едің, ақынмын ба, жоқпын ба? Кеттендірген хан Жәңгірде жоқ мұнда. Кектенетін Махамбетте жоқ мұнда. Түсінер ең, езбін бе, әлде ермін бе? Байқар едің, артықпын ба, кеммін бе? Мен Спартак бола алмадым, не шара? Сенің өзің Цезарь болып көрдің бе? Сырым дауысы, жырым дауысы алдыңда. Байқашы бір, бықсыдым ба, жандым ба? Махаңдар жоқ, махаңдардың сарқыты. Мұқағали Мақатаев бар мұнда.